сәлеметсіздер ме құрметті оқушылар бүгін біз жетінші сынып алгебрасының үшінші сабағын өтетін боламыз сабақтың тақырыбы негіздері бірдей дәрежелерді бөлу көрсеткіші нөлге тең дәреже егер б нөлге тең емес кез келген сан ал м және н сандары m үлкен Nнан болатындай кез келген натурал сан болса онда біз мынандай формуланы жаза аламыз яғни Бұның ның мінші дәрежесі бөлінген b ның енінші дәрежесі тең болады бұның ның м азайту енінші дәрежесіне яғни негіздері бірдей сандарды бөлген кезде біз негізін өзін жазып алдық бізде екі жағдайда негізі b болып отыр содан соң дәреже көрсеткіштерін бір бірінен азайттық м азайту N сол үшін шығып келді негіздері бірдей екі дәреженің бөліндісінің мәнін табу үшін негізін өзгеріссіз қалдырып бөлінгіштің дәреже көрсеткіштерін бөлгіштің дәреже көрсеткішінен азайту керек бізде бірінші формуламызға қатысты есептерге қарапайым мысалдар қарастырып көрейік мысалы мына бір өрнекті дәреже түрінде жазайық біз x он екі дәрежесі бөлінген x тің тоғыз дәрежесін бөлшек түрінде жазсақ бізге жеткілікті яғни x тің 12 екі дәрежесі бөлінген x тің 9 дәрежесі деп бөлшекке келтіріп алдық дәреже түрге келтіріп жаздық келесі мысал бұл жерде біз есептеуіміз керек яғни аның ның 20-шы дәрежесі бөлінген a ның 13 үшінші дәрежесі жоғарыдағы формулаға сәйкес негіздері бірдей болып отыр екі жағдайда да негіздері а сол себепті a ның дәрежесінде 20 азайту 13 деп жаза аламыз бұл кезде жауап аның ның жетінші дәрежесі болады негіздері бірдей дәрежелерді бөлу ережесін көрсеткіштері бірдей болған жағдайда қарастырайық ол үшін қандай да бір дәрежені өз өзіне бөлейік мысалы б ның н дәрежесін б ның n дәрежесіне бөлуді қарастырайық нөлге бөлуге болмайтындықтан б тең емес нөлге деп аламыз өйткені нольдің кез келген дәрежесі нөл болатынын білеміз ал енді мұны формула ретінде жазайық яғни b ның н дәрежесі бөлінген b ның n дәрежесін жазып алдық негіздері бірдей болып отыр сол кезде дәреже көрсеткіштерін бір бірінен азайтқан кезде N азайту n болды бұл кезде b ның нөлінші дәрежесі болады кез келген санның нөлінші дәрежесі бірге тең мысалы үшін онның нөлінші дәрежесін есептедесе онда бір деп жазамыз немесе бестің нөлінші дәрежесі бұл кезде де бір болады минус он бестің нөлінші дәрежесі де бір болады кез келген санның нөлінші дәрежесін есептеген кезде біз үнемі бір деп жаза аламыз